Мемлекеттер бұлар ерте темір дәуірінде мекен еткен орталық тайпалар, яғни Сақ, Сармат, ғұн үйсіндерге қатысты сұрақтар. Темір дәуірінде бұлар темір дәуіріндегі тұрақтар, обалар кездеседі. Қола дәуірі, тас дәуірінде де дәл сондай сұрақтар ұяшықтарға жасырылған. Екінші кезең бізде суреттер арқылы, яғни суреттер сөйлейді деген өткен тақырыпта ойын ойнаған болатынбыз. Дәл сол сайыс, яғни басқа суреттер, яғни басқа тақырыптар жасырылған. Олай болса кезекпен бастаймыз. Бізде бірінші Фатима деген қатысушымыз бар ма? Сабақ. Дайын бар. Иә, сіз қай ұяшықты таңдайсыз және бұл жарысқа барлығымыз белсенді қатысайық. Егер сайыс соңында жеңімпазға арнайы кішігірім өзімнің сыйлығым бар. Фатима, қалғандарымыз дайынбыз ғой, иә? Бір тексеру Тапсырып. бойынша жансая бар ғой, иә? Мен досым шығады. Иә, бармын ағай. Аха, Еркінова бар ма? Иә, естіліп тұрсыз. Карина Еркінова, Анара Бармын. Гүлнұр Бармын. Мұхтарова. Кімдер бар бізде? Арайлым бар, иә? Арайлым Набидолла. Иә, бармын. Аха, Зухра, Назым барсыздар ма? Яғни бізде Бар. тоғыз. Аха, Назым барсыз ғой, иә? Бізде тоғыз қатысушы бар. Жақсы. Бізде олай болса бастайтын Фатима дедім мен, иә? Фатима, сізге ұяшық таңдауға рұқсат. Тас дәуірі 30-шы сұрақ. Жақсы, яғни тас дәуірі 30. Тас дәуірі 30. Бір қабат өңделген тас құралдардың жүзін ұсақ кертік ойықтар жасау арқылы өткірлеу әдісі қалай аталады? Фатима, ойлануға уақыт береміз сізге 10 секунд. Әр ұяшыққа біздер бір бір ұпайдан қосылып отырамыз. Қатысушымыз жауап бере алмаған жағдайда сіздерге жауап беруге болады, яғни ұпай бірақ Монофаз. келмейді. Монофаз. Жоқ, кім біледі дұрыс жауабы? Мен Иә, айта қойыңыз. айтайын деп ба? Иә, айта беріңіз. Ретуш әдісі. Дұрыс айтасыздар, бұл ретуш әдісі болып табылады. Жақсы, бізде келесі қатысушымыз кім? Кім таңдаймыз дейді? Зуфа. Зухра, жақсы, сізге кезекті берейік. Зухра. Зухра, сізге Тас дәуірі 40. тас дәуірі 40. Неге барлықтарыңыз тас дәуірінен таңдап жатырсыздар? Жақсы, сізге сұрақ. Біздің заманымыздан бұрынғы 140 32 мың жыл бұрын өмір сүрген ежелгі тас дәуіріндегі Шығыс Қазақстан өңірінен табылған тұрақ қалай аталады? Уыснарым. Жоқ, қателеспеңіз. Жауап Уыснарым дедіңіз. Дұрыс жауабы бұл, кім біледі? Ағай, мен Иә, дұрыс жауабы. айтсам жоқ қой. Мен айтсам бола ма жауабын? Болады, иә. Қанай. Қанай. Дұрыс дұрыс айтасыздар. Бұл қанай Қанай. болып табылады. Жақсы. Бізде кім ағай мен айтқан жоқпын деген? Зухра, сіз ба? Ағай, мен ғой Зухра. Мен алдын біреу айтты ғой. Мен сізді ұрсынарым дегенге сіз жауап беріп қойған болар деп. Жақсы, келесіде қарап отырам. Бізде Карина бар ба? Иә, бар. Түсініспеу Қола дәуірі. үшін кешірім сұраймын сіздерден. Қола дәуірі қайсы? Он. Қола дәуірі 10. Шығыс Қазақстан өңіріндегі нарын қалба жотасынан 1100 тонна қалайы өңделгенін айтқан ғалым. Бізде кім? Мен
Дауыс. Біреуізге дауыс қосылмай жатыр дұрыс. Карина, жауабыңыз бар ма? Карина, Карина, жауабыңыз бар ма? Жоқ. Дұрыс жауап? Ағай мен айтсам болады. Иә. Дұрыс айтасыз, Қаныш Имантайұлы Сәтбаев. Жақсы, бізде келесі Фатима айтты, Карина айтты. Жақсы, келесі бізде Ұлтуар. Дайынсыз ба? Я дайынмын. Жақсы. Қола дәуірі. Қола дәуірі? 40. Көкшетау өңірінен қола шалғы табылған тұрақ. Шағалалы. Жауап өте дұрыс, яғни шағалалы тұрағы. Бір ұпай, яғни ешқандай кітаптан болмаса ғаламтор жүйесінен бұл сұрақтарды қарамаймыз. Сізге сол сәтте жауап беруге тырысыңыздар. Қасы бізде келесі кім? Жансая бар ма? Жансая. Жансая? Жақсы, Жансая сізге таңдау еркіндігі бұйырып тұр. Жансая? Қай сұрақтар бітпек, қайттан қойын, қандай беруге бола ма? Түсінбедім, қайттан қоясыз ба? Жәшікте бітпеген жағдайда қайтадан таңдауға болады ма? Ой, бітпеген жағдайда десе түсінбедім. Иә, иә. Жоқ, бізде екелес жәшіктер, ол бірінші тур, яғни бірінші тур барлық сұрақтар аяқталғаннан кейін, яғни барлығын бітіреміз, одан кейін барып екінші турға өтетін боламыз. Дауыс, бізде, яғни өздеріңіздің кезектеріңіз келмесеңіздер, микрофонды өтініш басып қойсаңыздар, қатысушыларымызға дауыс естілмей жатыр. Бізде Жансая, тек қана Жансая микрофонымызды қосып қойыңыз, қалғандарымыз тыңдаймыз, яғни өз жауап бере алмаған жағдайда сіздерге жауап беруге рұқсат. Жансая, қай жақты таңдайсыз? Тас дәуірі 20. Тас дәуірі 20. Жақсы. Неолит кезеңіне жататын Шығыс Қазақстан өңіріндегі тұрақ. Жансая. Аха қазір. Аха қазір емес. Уснарым еді. Иә, дұрыс айтасыз. Жауап қабылданды. Уснарым тұрағы. Дұрыс жауап бердіңіз. Жансая, өз-өзіңізге сенімді болыңыз. Яғни, қазір айтам ағай дегенге жауаптар болмайды. Жақсы, бізде келесі кім таңдамады? Арайлым. Сіз ғой, иә? Қола дәуірі 30. Қола дәуірі 30. Андронтықтардың тасқа салынған суреті табылған жерлер. Бағадан ерекше үш жерді айтып кеттім. Таңбалы тас. Иә, таңбалы. Тағы? Қаратау. Қалай? Қаратау. Иә, дұрыс айтасыздар. Бұл таңбалы, яғни Жасыбай хантау болып табылады. Жақсы. Келесі бізде Гүләйім. Гүләйім деген қатысушымыз қосылып жатыр екен. Ол қосылам дегенше бізде кім таңдаған жоқ? Назым, иә? Назым? Назым бар ма бізде? Байланысқа шықсаңыз өтініш. Қазір Назым бізде мемлекеттер 20 дейді, яғни техникалық ақауларға байланысты дауысша естілмей жатыр. Егер де мүмкіншіліктеріңіз болмай жатса, сабақ барлығы көрініп тұрса, чатқа жазсаңыздар болады. Яғни мемлекеттер 20 деп бізге таңдау ұсынды. Біздің заманымыздан бұрынғы 570-520 жылдары өмір сүрген сақ билеушісі. Яғни жауабыңызды күтеміз біздер, Назым. Үш секунд.
Yani Nazım cevap var mı sizde? Chatta yazıp jatır mı okuşlar? Karayıkşı. Cevap. Tamiris değil. Dürüst cevabı bu. Yani 520 yıllar bilgen. Sağ bilgisi Tamiris. 530 oy ağay. Yok 570 520 yıllar bilgi etken. Jaksı bizde Gülayım baylanstasız mı? Gülayım. Gülayım. Gülayım bizde teknikal ağaqlarga baylanstı qosılmay jatkan sekildi. Jaksı kim jawab kelesi kim bizde? Мен айта берейін жауап. Жақсы, Фатима, сіз я кезеңіз келді. Сізге ренжімесеңіз, мен сұрақты ашып жібердім. Осы сұраққа жауап бере берсіз. Бере берсеңіз. Жамбыл облысынан 5000-ға жуық тұрақ табылған, тас құралдары табылған тұрақ. Жауап бар ма? Нет. Фатима, жауабыңыз бар ма? Жауап жоқ. Угу. Жауап. Жауап берсе болады? Болады әрине. Жауап. Бөрі қазған және де шабақты. Бөрі қазған. Табылған. Бөрі қазған және Тәңір қазған тұрағы болып табылады. Жақсы, бізде Зухра дайынсыз ба? Иә. Угу. Зухра. Темір дәуірі 10. Темір дәуірі 10. Ерте темір дәуіріне жататын Есіл өзенінің оң жағында орналасқан қала қалай аталады? Иә. Білмеймін, ағай. Жақсы. Мен айтсам болады. Мен айтсам болады ма? Кім бізге жауап берем деп отырған? Ұлтуар. Ұлтуар жауап беруге рұқсат. Иә, бұл қай қала? Ақтау. Иә, Ақтау қаласы. Иә, дұрыс айтасыз. Жақсы. Келесі бізде кім? Кезек бойынша. Мен айтсам. Иә, кім бізде кезек бойынша? Мен жауап беріңізші. Карина, иә. Мемлекеттерді таңдаймын. Карина, таңдап отырсыз ғой, иә? Мемлекеттер. Мемлекеттер. Жақсы. Сақ әйелдердің ержүректігі жөнінде жазған автор. Иә, Карина. Бұл сұраққа ойланудың қажеті жоқ, өйткені жаңа осы сұрақты талдаған болатынбыз. Әйелдерінің ержүректігі жөнінде жазған автор кім бізде? Тамирис. Мен жауап берсем болады ма? Жоқ, Тамирис емес. Жауап, иә, айта берсең болады. Ерін. Жоқ. Грек авторы Ктеси. Ктеси болып табылады. Жақсы, біз. Мен болған жоқ, ағай. Аха, кім қосылып жатқан? Сымбат бізде бар ма? Сымбат? Саламатсың ба? Жаңадан қосылып жатсыз ғой, иә? Сымбат? Иә, қазір қосылдым. Негізі 8-де 9. А, жақсы, иә, біздер оқушы аз болғаннан кейін екі топты біріктіріп, яғни жарыс болғаннан кейін сіздерге алдын ала сілтемесін жіберген болатынбыз, бірақ кеш жібердік, яғни кешірім сұраймыз. Сымбат, дайынсыз ғой? Сізге түсіндіре кетейін, яғни ұяшықтарда сұрақтар жасырылған, өтілген тақырыптар бойынша сол сұрақтарға жауап берсеңіз. Мхм. Иә. Сымбат, таңдау құқығы. Қай ұяшықты таңдаймыз? Қола дәуірі 20-ны көрейік. Қола дәуірі 20-ны көрейік. Беғазы Дәндібай мәдениетінің кезеңін анықтаңыз. Біздің заманда бұрынғы 3 пен 2 10 жылдықтар. Жоқ, ғасырмен бөліп көрсеттік.
Ағасыр. Иә. Yeah. Мен айтайын шағай. Карина. Жақсы. Жауап бере берсеңіз рұқсат. 12-ші ғасыр мен 8-ші ғасыр. Иә, yeah, біздің заманымыздан бұрынғы 12-ші, 8-ші ғасырлар болып табылады. Келесі бізде ұлтуар сізге. Иә. Yeah. Таңдай берсеңіз болады. Темір дәуірі 50. Темір дәуірі 50. Қазақстан тарихынан екінші сабақ. Яғни сізге бір ұпай тегін беріледі. Яғни ешқандай сұраққа жауап бермей бір ұпайды еншілеріңіз. Құттықтаймыз. Келесі. Келесі бізде Жансая. Жансая. Жансая бар ма? Жансая. Жансая жоқ. Жансая жоқ па мында? Жоқ екен ағай. Жақсы, онда бізде кім? Бар ма? Жақсы, Жансая, сізге ұяшық таңдаңыз. Мәкел. Иә. Жансая. Жансая. Жақсы, келесі қатысушымыз таңдай берейікші. Арайлы бар ма, Арайлы? Бармын. Ағай, мен таңдасам. Жақсы, Жансая, уақытыңыз өтіп жатыр, тездетіп таңдасаңыз. Жансая. Темір дәуірі 30. Темір дәуірі 30. Біз бұл Жансаяның сұрағы. Темір дәуірінің кезеңі, яғни. Хронологиялық шеңберін айтсаңыз, Жансая. ПЗБ 5 пен 3. Жоқ, 5 пен 3 емес. Мен айтайыншы. Иә, айтуларыңызға рұқсат, аудитория. Біздің заманымыз 5, біздің заманымыз 6-шы ғасыр алған қамтыйды. Жақсы, бізде келесі Сымбат айтылды. Гүлейім, Гүлейім бар ма? Гүлейім жоқ, бізде жаңадан қатысушыларымыз қосылып жатыр еді жаңа. Айнұр, Ерсайынова Айнұр, байланыстасыз ба? Немесе Гүлейім? Сәлеметсіз бе, иә. Саламатсыз ба, иә. Мен Айнұрмын. А, жаңадан қосылып жатсыз ғой, иә? Иә, жаңадан қосылдым. Иә, сізге түсіндіре кетейін, яғни осы яшықтарда кезеңдерге байланысты сұрақтар жазылған, сол сұрақтарға жауап берсеңіз. Қай яшықты таңдайсыз? Осыдан кейін Камчатка. Тас дәуірі 10. Тас дәуірі 10. Тас дәуірі 10 бізде ашылған екен. Келесі, тағы басқа яшықты таңдасаңыз. Темір дәуірі. Иә, темір дәуірі. Қанша? Темір дәуірі 40, яғни сақдайлар мекен еткен аймақ. Камшат, сәл сабыр сақтап күте тұрсаңыз, осыдан кейін кезегіңізді аласыз. Иә. Каспи ма? Дұрыс. Каспи мен Арал теңізінің аралы болып табылады. Жақсы. Маңында. Мен таңдасам бола ма? Кім мен таңдасам бола ма деп жатқан? Арайлым. Арайлым, Арайлым, сіз таңдаған жоқсыз ба не? Бір рет қана таңдадым. А, жақсы, онда сізге кезек берейік, сіздің кезек. Темір дәуірі 20. Темір дәуірі 20. 3000 жыл бұрын пайда болған мереке қалай аталады? Наурыз. Наурыз мерекесі, иә, дұрыс. Наурыз мерекесі болып табылады. Жақсы, бізде Гүлейім, байланыстасыз ба? Гүлейім. Иә, иә, саламатсыз ба? Мен таңдасам болады.
Ya Gülayım'da jibersek ötünüş таңдамаған сияқты. Гүлайым, я сізге рұқсат таңдай беруіңізге. Тас дәуірі 50. Тас дәуірі 50. Табиғаттың түрлі құбылысына сыйынудың бір түрі. Қалай аталады? Гүлайым? Жетесізім. Жоқ, ойланыңыз, асықпаңыз. Жоп, бар ма? Жоқ. Аудитория жоқ бар ма? Анимизм магиялық әрекет па? Иә, дұрыс айтасыз. Магиялық әрекет. Магиялық әрекет. Так, келесі бізде кім таңдайды? Мен таңдайын. Мен таңдасам бола ма? Кім таңдайды? Жа, мен деп отқан. Мен таңдайыншы, қола дәуірі 50. Фатима, иә, сіздің кезеңіз. Қола дәуірі 50. Андрондықтардың сырт бейнесін сипаттаған антрополог. Алексеев. Иә, дұрыс жауап. Алексеев болып табылады. Жақсы. Келесі бізде Зухра. Мемлекеттер 10. Мемлекеттер 10. Ежелгі Сақ қаласы қалай аталады? Иә. Иә. Ақтау емес. Ақтау? Жоқ. Жауап бар ма, аудитория? Мен айтсам болады ма? Кім жауап беремін деп отырған? Иә, арайлым айта қойыңыз. Бәбіш молда емес па? Иә, Бәбіш молда және Шірік Рабат қаласы бұлар. Бізде Қызылорда облысынан 300 шақырым жерде, яғни Қармақшы ауданының территориясынан табылған. Келесі бізде Карина, иә? Аха. 40. Мемлекеттер 40, иә? Ең алғашқы алтын адам қай жерден табылды? Карина, бұл оңай сұрақ деп ойлаймын, жауап берсеңіз. Ең алғашқы алтын адам Есік қаласынан, дұрыс айтасыз, иә? Кім тапты? Мен, Карина. Иә, жоқ. Кім тапты? Тапқан ғалым кім? Иә. Кім? Қаныш Сәтбай. Жоқ. Кім біледі ең алғашқы алтын адамды тапқан антрополог ғалым? Қышев па? Иә, дұрыс айтасыз. Қышев. Иә, дұрыс айтасыздар. Дұрыс айтасыздар, бұл Кемел Ақыш болып табылады, яғни 1969-70 жылы, яғни Есік қаласынан ең алғашқы алтын адамды тапқан болатын. Жақсы, бізде келесі Ұлтуар, дайынсыз ба? Сізге. Иә, дайын. Сақ сөзінің мағынасы парсы деректерінде қалай аталады? Парсы деректерінде құдіретті еркектер. Баған айтқанбыз. Иә, дұрыс айтасыздар, құдіретті еркектер. Иран жазбаларында қалай аталады? Иран жазбаларында азиялық скифтер ма? Жоқ, грек жазбаларында ол азиялық скифтер. Иран жазбаларында қалай? Ратайштар. Дұрыс айтасыздар, жүйрік атты турлар деп аталады. Дұрыс, жүйрік атты турлар деп аталады. Ратайштар ол, қателеспеңіздер, ол яғни жауынгерлерді айтатын болады. Жақсы, бізде келесі екінші тур бізде қайтадан қосылса бола ма? Оқушылар, бізде уақыт аз қалыпты. Сіздерге қайтадан сілтемесін жіберетін болам қазір. Барлықтарыңызды екінші
залда асқа күтемін. Жарайды.